армысыздар құрметті көрімен, эфирде еліміздің мәдени рухани тіршілігін әңгімеге арқа өтетін астана онлайн бағдарламасы астана қаласының ұлттық музейінде ғасырлар қойнауынан сыр шерткен қазақстан жобас аясында тарихи жады және тағылым атты көрме ашылды қазақ хандығының 550 жылдығына арналған көрме отырар мемлекеттік археологиялық қорығы мен әзірет сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорығы мұражайларының топтамаларынан құралып отыр еліміз үшін маңызы зор көрме туралы әңгімелесу үшін студиямызға ұлттық музейдің бас қорсақтаушысы сақтаушысы Ескендір ескендірқызын шақырып отырмыз студиямызға қош келдіңіз рахмет рыскүл бекталиева Қызлорда қаласында дүниеге келген қазақ мемлекеттік университетінің тарих факультетін бітірген қызлорда облыстық тарихи өлкетану мұражайының қор сақтау бөлімінде оңтүстік қазақстан облыстық тарихи өлкетану мұражайында басшылық қызметтер атқарды республикалық және халықаралық деңгейлерде өткізілген іс шараларға қосқан үлесі үшін юнесконың алғыс хатымен қазақстан республикасының мәдениет қайраткері төсбелгісімен марапатталған әңгімемізді бастамас бұрын дәстүрлі түрде берілетін тақырыпқа сай бейнематериалға кезек берсек содан соң әңгімемізге көшетін боламыз қазақстан республикасының ұлттық музейінде қазақ хандығының 550 жылдығына арналған тарихи жады және тағылым атты көрме ашылды қонақтар назарына отырар мемлекеттік археологиялық қорығы мен әзірет сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорығы музейлерінің жәдігерлері ұсынылды отырар және оның төңірегіндегі қалашықтардан табылған керамикалық ыдыстар алтын теңгелер көне құрыл сонау орта ғасырлық тарихтан сыр шертеді көрмеге шығарылған әрбір жәдігердің өзіндік айтары бар өзіндік ерекшелігі бар өзіндік керемет ә, дүниелер олардың барлығы сондықтан да көрмеге келген адамдар осының барлығын түсініп ә, мейлінше ә, тарихтан мағлұмат қалады деп ә, сенеміз көрмеге әзірет сұлтан және отырар қорығы музейлері үш жүзге тарта құнды жәдігер алып келді олардың арасында қабанбай батырдың қанжары да бар сондай ақ түркістандық шебер қалмырза тасовтың қолынан шыққан тайқазаның көшірмесін де көпшілік қызыға тамашалады енді тайғазанды басқа облысқа алып бару орнынан қозғалту мүмкін емес сондықтан ә, қазіргі таңда бұл еліміздің түкпір түкпірінде өтетін көрмелерге осы Тайғазанның көшірмесін алып жүр бірақ бұл Тайғазанның көшірмесі жүз пайыз қайталанған ә, кішірейтілген формасында және де сыртындағы жазулар ондағы өрнектер барлығы толығымен сақталған тарихи жады және тағылым көрмесі ғасырлар қойнауынан сыр қазақстан жобасы аясында ұйымдастырылған болатын аталған жоба аймақтағы музейлерге астанада көрме өткізуге мүмкіндік береді ал отырар мен әзірет сұлтан қорығы музейлерінің көрмесі желтоқсан айының төртіне дейін жалғасады рыскүл ғызы, әрине қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау ол біздің парызымыз міндетіміз бұл ауқымды іс шарада әрине оған сай ақпараттар берілетін сөйлететін экспонаттардың да саны ауқымды шығар бірақ дегенмен көрме нақты қандай тақырыптарды қамтыды енді биыл өзі өзіңіз білесіз көптеген іс шаралар той жылы болып отыр ғой халқ ассамблеясының жерма жылдығы деп жатырмыз конституциямыздың жерма жылдығы деп жатырмыз жеңістің жетпіс жылдығы деп соның ішіндегі ең бір үлкен ауқымды іс шараларды қамтып отырған қазақ қандығының 550 жылдығын тойлау енді осы біздің ұлттық музейіміз негізі ашылғалы бері ә, ашылған күннен бастап ә, бірнеше бағыттағы менен жұмысын өзін бастап кетті ол халықаралық бағыттағы мысалы халықаралық музейлерменен меморандумдарға қол қойылып мәмілеге келіп әрі қарай қандай байланыстарда әрі қарай қандай дәрежеде деңгейде жұмыс жасаймыз дегендей соның ішіндегі бір еліміздің ішіндегі жүргізіп жатқан жобамыз ол ғасырлар қойнауынан сыр шерткен қазақстан деп аталады ондағы мақсатымыз біздің осы еліміздегі музейлерімізді жәдігерлерімен құндылықтарыменен астанада таныстыру ұлттық музейдің ғимаратында ұлттық музей көрме залдарында ә, сол бүкіл облыстардан жиналған мысалы қазіргі күнде бізде павлодар облысының ә, тарихи өлкетану музейі мен басқа да музейлерінің жинақтарынан топтамаларынан ә, екі залда мысалы ә, көрме ұйымдастырылған сол сияқты мысалы ол көрмеде біздің осы бүкіл қазақ қандығының 550 жылдығы та тақырыбын басқа да тақырыптарды қамтитын көрмелер сондай бір көрменің бірі әрине ол осы қазіргі ұйымдастырып отырған тарихи жәді және тағылым деп аталатын отырар және түркістан ә, тарихи археологиялық сәулет ескерткіші дейміз әзірет сұлтан тарихи археологиялық қорық мұражайы дейміз отырар жерін солардың қорларынан жасақталған көрме Әе. бұл көрме әрине өзінің ата айтып тұрғандай бұл қазақ тарихындағы қазақ хандығының тарихындағы отырар болсын түркістан болсын оның алатын орны ерекше сол жердегі бұл ұзақ жылдардан бері жасап келе жатқан музейлер мұражайлар сондықтан бұл жерде үш жүзге тарта жәдігерлер алып келінді көрсетілді бірақ ол жәдігерлер қандай жәдігерлер десек енді отырар өзіңіз білесіз ежелден өркениеті дамыған өм, сондай тарихи үлкен орны бар қазақ тарихындағы қала қала жұрты десек болады ә, себебі отырар сонау ежелгі дәуірден бастап ә, 17 жетінші ғасырға дейін өмір сүрген қала тіпті ханның жаугершілік заманында да отырардың қыпшақ ханы қайыр хан менен отырар қала тұрғындарының алтай ай бойы қаланы бермей қасқаны Құрескен қалғанша бар. күрескен жаңағы ерліктері тарихта қалған бірақ ұм, сондай жайпап кетсе де отырар өзінің өмір сүруін тоқтатқан жоқ он үшінші он ғасырларда болсын 15-16 он ғасырларда қазақ хандығының тұсында да өте экономикасы дамған, сондай аймақ болды енді 17 жетінші ғасырда белгісіз бір себептермен болған өрттен отырар әрине өзінің жаңа өмір сүруін тоқтатты бірақ біз әрине оның өмір сүрген кезінде жәдігерлеріне тоқтайық сол отырарды өздеріңіз білесіз өм, Фарап қаласы деп атады тұрар отырар тұрарбанд деген бірнеше тарихта аттары қалған ал енді отырар өзі сырдарияның арысын сырдарияға құятын сағасында орналасқан ұлы үлкен ұлы керуен жолының бойында ұлы жібек жолының бойында сондықтан отырардың мәдениеті отырардың білімі әл фараби бабамыздың кезінен білеміз өте үлкен дәрежеде ә, жоғары деңгейде дамған ә, қала сол ә, отырарда енді бір мың тіпті патша заманынан бастап археологиялық қазба жұмыстары жүргізілген екен себебі қызық қой енді төбе төбе болып жатқаннан кейін ғалымдар зерттеуге келгендер олар төбенің түріне қарап ақ біледі оның астында бар қала жоқ па деген мәселені Сондықтан сондықтанал әсіресе сол отырардың атын шығаратындай жүргізілген мынау қазба жұмыстары ол 1969 жылы мынау біздің ол кезде шоқан уәлиханов атындағы археология этнография тарих институты кейінгі келе мына әлкен марғұлан атындағы археология институтының экспедициялары болды алғаш мысалы ол жерде агеева сынды академик ресей ғалымдары жүргізді енді көбісі әрине ол елде қалмады солай сол -sol, эрмитаждың құзырында камерада сол жақтарда енді асылдарымыз әлі де сол кезден ә, сол жақта көшіріліп апарып сақтаулы қазірде де кенде емесімізді осы көрмеден байқауға болады себебі отырардағы сол ә, алғашқы ә, қыш құмыралар ә, шеберханаларының орындары табылды тіпті сол шыңғысханның кезіндегі қорға, қорғанған қамал қазір аршылып тұр қандай керемет ға. ал енді он үшінші ғасырдан бастап мысалы ө, отырарда сол қыш ыдыстарды шыңылтырлау глазуированная посуда дейді поливная посуда дейді мысалы ол ыдыстардың өзінің өрнектерінің де сыртындағы ішіндегі өрнектерінің сыртындағы таңбаларының мысалы шеберлердің барлығы солай сондай ыдыстар келіп отыр бізге әрине отырарда шыны өндірісі дамыған тіпті керек десеңіз шыны өндіруді мына Қытайдан үйреніп тіпті Қытай менен екі арада шеберлер бірінмен бірі тәжірибе ә, алмасқан, алмасқан. Mm -hmm. деген сондай деректер бар иә yeah, деректер бар ал енді шынының мысалы көк көгілдір шыны мына муранское стекло дейміз ғой итальянский yeah. стекло жаңағы көгілдір көк стеклолар mm -hmm. ә, сол шынылар мысалы көгілдір жасыл көк қара ақ ә, ақ қара түсті шынылар біздің отырарда өндірілген оның дәлелі бізге жеткен ә, шыны ыдыстар шыны аяқтар а, соның ішіндегі әсіресе жаңағы түбек пен шүмек 13 үшінші ғасырда да бесік иә yeah. сол түбек сол шүмек жаңағы сақтаулы ол деген үлкен керемет жаңағы жаңалық археология ғылымындағы әсіресе біздің қазақ археологиясындағы mm -hmm. а отырардағы мысалы ағаштан жасалған паннолардың күйінділерінің қалдығы келген mm -hmm. ол енді біздің музейде де көрсетіліп тұр толығымен жаңағы қыпшақ тойының қыпшақ жастарының үйлену тойынан көрініс сол келген ал ең ішіндегі қарап тұрсаңыз отырар су құбырлары жаңағы таснау дейді ғой ташынау дейді қалымда тасынау дейді науа тас навалар, қыштан канализация құбырлары соның ішіндегі кәдімгі өзіміздің күнделікті тілде айтқанда унитаз табылған иә сонда, yeah, сонда сіз қала жұртының өркениетін оның ор, мәдеиетя орталығы болған он үшінші ғасырда байқаймыз и соның дәлелі бізде тұр қазір көрмеде ал енді отырардың тауар айналымы ұлы жібек жолында не қат болды не әкелінді деген сұрақтар туындаған кезде де оның жауабын сол біздегі қазіргі көрмеден ә, тамашалауға болады әрине отырарда тауар айналымы өте күшті болды Әрің, ақша айналымы соның ә, соған орай ақша айналымы мысалы отырардың өзінің мыс теңгелер соғатын теңге сарайлары болды арнайы иә yeah. ал күміс мысалы отырар дерхемдері бұрыннан белгілі ә, сол сауда саттықта ал енді күміс теңгелерге келсек отырарда ондай сарайлар болған жоқ бірақ көмбелер арқылы табылған көмбелердің құрамы арқылы біздер отырарға қандай мемлекеттермен қандай қалалармен сауда саттық жасады деген сұрақсұрақтарға жауап бере бер аламыз себебі бір мың тоғыз жетпіс төртінші жылы мысалы отырардың темір станциясының маңында құрылыс жұмыстары кезінде ә, күміс теңгелер мен бұйымдар ә, несі көмбесі табылды ә, құмыраның ішінде жаңағы ол 230-дан астам ә, әшекей бұйымдар зергерлік оның ішінде бір келіден астам ә, сом күміс екі жүз теңгелер көмбесінен тұрады жаңағы ал енді сонда қараңыз сол теңгелердің енді ә, географиясына шолу жасасақ мысалы сонау джент дейміз тебірез дейміз ә, мына қаялық деген қала алмалық онан қала берді қара қорым шыңғысханның астанасы қара қорым иә солардың ба? yeah. барлығын өзіміздің женттің теңгелері жент ә, жаңағы сарайында соғылды алланың үкімімен деген жаңа он үшінші ғасырғажын жататын көмбе онан бөлек күміс теңгелері отырардың Онан бөлек мысалы қараңыз екі мыңыншы жылдары отырар ә, ә, арыстан баб ә, кесенесінің түбінде жаңағы суғару жұмыстары жер суғару жұмыстары кезінде ә, бір құмыра алтын теңгелер табылды ол теңгелердің де тарихы жаңағыдай бірақ әрине жаңағы эпиграфикалық енді легенда дейді ғой солардың әпсаналары әрине өшіп кеткен ол теңгелерде қойылған ол теңгелерде осы біздің отырар ә, археологиялық қорық мұражайы көрмесінде қойылған Атыра, отырардың мысалы кітаптары өзіңіз білесіз отырар ол енді бөлек әңгіме отырардың мысалы қараңыз ә, бірнеше төбелерден тұрады ал пышақшы төбе дегенде мысалы зергерлер тұрған ә, құйрық төбе дегенде жаңағы қасапшылар тұрған көрдіңіз ба енді әртүрлі жаңағы мыңшұқыр дейді төбелер ал мыңшұқырда мысалы жаңбыр суын сондай су алу кезінде өзен аңғарынан асқан кезде сол жерде сулар жинап қуаңшылық жылдары жаңағы сол шұқырлардағы суларды пайдаланған пайдалан, көрдіңіз бе сол кездің өзінде біздің ата бабаларымыз түрлі агротехникалық түрлі жаңағы енді шыны өндіруменен біз айтамыз ғой енді атасы шыны шыны деп тұрғаннан кейін ол қытай дейміз мысалы да иә ол италия дейіміз, өзі өзімізде де А кейбір ыдыстардың түбін қарасаңыз жаңа қолөнерші құмырашы өзінің таңбаларын қойып тұрған біздің сол ата бабаларымыздың кейін өздерінің таңбаларын ө, жаңағы шекіп тауға неге белгілеп қоюы да сол сол кездегі дәстүрлерден қалса керек деп ойлаймыз иә өзіңіз айтасыз жаңағыдай мал шаруашылығы егін шаруашылығының yeah. көрінісі бет алып жатыр yeah, әрине оның барлығы тегін yeah. ал емес енд... ал, ал енді өзіңіз айтқандай әртүрлі тақырып тіпті төбелердің атын yeah. әрқайсысын бөліп айтып отырсыз шыны керек өзім соңғы рет болғанда қасиетті отырар өлкесінде ол төбелер көрінгенмен олардың төбелерінің аталымы қайсысы қандай нені қамтыған қай жағынан көрініс тапқан несінші ғасырда деген сияқты нақты даталар берілмеген еді енді сіздің сөзіңізге қарағанда қазіргі таңда археологиялық зерттеулердің нәтижесі шыны керек көрініс тапқан сияқты енді бұл қуантарлық жағдай и бес жүз жылдығымыздың ә, сондай үлкен тарихи қазақ халқы үшін кезеңді бастан кешіп отырғанда шыны керек бұл нағыз қорытынды халқымызды ә, тағы да бір Ә, жаңғырту арқылы халқымызға тағы да бір осы құндылықтарымызды үшінде қайтару үшінде мақсатында болып отыр сонда неше бір ғана отырар өлкесінен неше экспонаттар қойылды нақты Отын, отырардан мысалы жүз алпыстан астам қойылды барлығы үш жүзге жуық айты ти yeah, yeah. енді қарасаңыз отырардың қазбаларында мынау халық білсе екен дейтін нәрсе өте көп мысалы отырар қазбасы кезінде бердібектің сарайы қазылды А, бердібек мысалы ол ө, кімнің әмір темірдің қайнатасы. әмір темір сол сарайды а, ақырғы демін мысалы ө, шығарды ал енді қарасаңыз сол жердегі табылған сарайдағы майолика қыштар оның да қалдықтары тұр бізде көрмеде тұр да алтын қосылған мысалы сол қыштарға оны әбден байқауға болады енді отырар айтып отырмыз ғой ғалымдардың арманы да александрия кітапханасынан кейінгі екінші дүниежүзілік екінші кітапхана болатын отырар кітапханасын тапсақ деген шіркін деген арман барлық ғалымдардың археологтардың ойында ол енді тарихтың ыыыәліде де дейсіз ғой әрине ол толастамайды и ә әр не жаңағы жүргізілген сайын бір нәрсе қатарға қосылып отырар дүниесінің шеңберін кеңейте түседі отырардың жасаған уақытын нақтылай түседі ғой сонысымен де құнды археологиялық жәдігерлер сонысымен де отырар музейінің その сонымен қатар археологиялық дүниесімен ә, қатар этнографиялық дүниелер де өте бай. небір керемет дүниелер оларда сол өңірге тән өзінше бір ө, ө, керемет кілемдер түкті кілемдер ол жақтан, жақтан қазақстанға белгілі кілем шеберлері мынау қазақстан каталогына енген бибіжамал романова апамыз Күләйша әбдіраымова апаларымыздан қалған өнерді жалғастырушылар көп рыскүл ханым енді отырар туралы айтып өттіңіз енді толық ақпарат беріп жатсыз. жалпы түркістан әрине қазақ хандығы үшін өте маңызы өлке қасиетті орда ол туралы әрине. не айтасыз жалпы енді мағжан жұмабаев ағамыздың бар ғой түркістан ер түріктің бесігі ғой деген енді солай келеді ғой өлең сондықтан аты айтып тұрғандай өзінің осы түркістанның да бірнеше тарихи аттары бар шауғар ясы деген да мысалы ал енді соның ішінде ясы атын есім ханның тұсында ә, отырар ә, түркістанға ауыстырды ол енді 16 ғасыр болатын өзі түркістанның ә, енді экономикалық саяси өмір өзіңіз жаңа айтып өттім ғой 17-ші ғасырда сол құлдырап келіп келіп отырар өркенеті өркениеті жаңағы бір белгісі себептерменен ыы ә, жойылып кетті деп жойылып жаңағы отырар қаласының орны отырар төбе деген төбеге айналды ал ә. енді сосын отырардың жан жағында қалалар болды бесич деген қалалар түрлі түрлі енді осы тарихта бар қалалар ө, сонымен қатар осы ө, түркістанға ойысты дедік 15 бесінші ғасырда сол сырдың бойында әрине түркістанның аты ө, енді бұрыннан да яссы кезінен де белгілі бірақ саяси қоғамдық саяси орталық ретінде экономикалық орталық ретінде сол қазақ хандығының тұсында әрине құліп, біз яссауи туралы яссы аты туралы тарихи аты туралы айтқанда біз яссауиді еш уақытта есімізден шығармаймыз түркістан өлкесінен келген бұл жәдігерлерді біз қандай ө, залдардан көре аламыз тамашалай аламыз бізде сол көрме залын жасадық бүкіл алтын залын тарих залын этнография залын қосатын үлкен бір кең көлемді зал сол залға біз орнаттық енді тағы тайқазаннан бөлек айта кететін бір жәдігер ол мыс қола шырақдандар темірдің кезінде соқтырылған шырақдандарр оны тіпті бөлек дейді ғой yeah, иә шырақ жағу бұрыннан қазақ халқының нағыз дәстүрінде ал енді бір ә, мың тоғыз жүз сексенінші жылы жаңағы айтып өткен өз ағам әлі жәнібеков yeah. ә, сахи раманов деген бізде халық ә, суретшісі yeah. болған марқұм сол кісі ы ә, қабанбай қаракерей қабанбай бабамыздың ұрпағы екен сол кісіде қаракерей қабанбайдың қанжары болған екен hmm. соны алып, сақтап, yeah. жаңа соны сақтап жүрген ғой hmm. соны алып өзбекәлі жәнібеков музейге тартқан сыйға тартқан ол даөткзген ол да келді сізге көп көп рахмет айтқымыз келеді уақытыңызды бөліп бізге молынан ақпарат бердіңіз алдағы уақытта тек қана шығармашылық табыстар тілейміз еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз рахмет сіздерге бері құрметті көрермендер осымен бағдарламамыз аяқталды бүгін бізде қонақта ұлттық музейдің бас қорсақтаушысы сақтаушысы Ескендір ескендірқызы болды естеріңізге сала кетейін бағдарламамызды бм нүкте кзе сайтынан да көре хабарымыздың кезекті санында қайта жүздескенше